Саламатсыздар ма? Қаты денелерді зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні. Номер 12-ші дәріс тақырыбы. Абсорбциялық сипаттамасын өлшейтін құрылғы. Өткен сабақта біз бұны бастадық. Келесі жалғастырамыз. Бүгін қарастыратын екі сұрақ. Сілтілі галоиды кристалдардағы төмен температуралы бір осты деформация және сілтілі галоид кристалдардың зерттеу объектісі. Сілтілі галоид кристалдардағы төмен температуралы бір осты деформация. Одырау алдындағы құрылым және өздігінен қармалған экситондардың одырау каналдары сілтілі галоид кристалдарды кристалдардағы тұрақты кристалдық тордың өзгерістеріне өте сезімтал. Кристалдық тордың кеңістіктік реттілігінің бұзылуы көшумен өздігінен қармалу және электрондық қозулардың аннигиляциясымен байланысты барлық процестерге әсер етуі мүмкін. Нәтижесінде өздігінен қармалу және релаксацияланған экситондардың ыдырау каналдарының қозу энергиясының берілу тиімділігінде өзгерістер күтіледі. Осындай өзінің табиғаты бойынша физикалық процестерді зерттеу үшін келесі қатаң шарттарды орындау қажет. Ол біріншісі. Кристалға аниондар арасындағы аралықты өзгертетін және осы кезде кристалда пластикалық деформация жағдайындағы вакансияға қаулар тудырмайтын серпіндік деформация әсер ету керек. Бір осты серпіндік деформация кристалда релаксациясы сәуле шығаруымен болатын экситондардың өздігінен қармалған күйі болған кезде төмен температураларда қолдануы керек. Егер 80 Кельвин кезінде бір осты деформация пайда болса, және осы температурада серпін деформация өрісінде өздігінен қармаған экситондар сәуле шығарушы аннигиляция талданса, осы екі шарт эксперименті түрде орындалады. Жоғарыда жазылғандай, сілтілі галоид кристалдардағы электрондық қозудың сәуле шығаратын релаксациясын зерттеу үшін серпін деформациясы әсері кезінде 80 Кельвинде криостат ішіндегі нақты деформация кезінде кристалдардың люминесценттік сипаттамаларына, бұның ішіне кіретін рентген люминесценция, туннельдік, термостимульді люминесценция және термостимулды люминесценцияның спектрі, бұл жаңа люминесценция сипаттамаларына жататын, өлшеу жүргізуге болатын арнайы криостат жасап шығару қажет болды. Өңделген және патенттелген криостаттың принциптік схемасы келесі суретте көрсетілген. Мұндай криостаттағы кристалдардың салыстырмалы деформациясы сатысы эпсилонау 0-10% аралығында шегіне жету мүмкіндігі бар дейді. Және жаңа деформация дегеніміз бұл 0-ден бастап 10%-ке дейін деформациялығы болады деген сөз. Бірақ кристалдар серпінді деформациясының шартын қатаң түрде сақтау үшін 1,5-2% дейін деформацияланады. Криостаттың спецификалық маңыздылығы кристал ұстағыштың қондырғысына негізделген. Қазір келесі мен шамалы қысқаша айтып кетейін. Мына жерде негізінде криостат конус тәрізді шлифпен бөлінген екі бөліктен тұрады. Мен мына жерде көрсетіп кетейін, сурет арқылы көрсетейін, сипаттайын. Алдыңызда міне тұрған 80 мен 500 кельвиндегі кристалдарды деформациялауға арналған криостат принциптік схема салынды.
Қараңыздар, мынау алдыңыздағы тұрған криостат. Бұл криостат жаңа атап кеткендей екі бөліктен тұрады. Бірінші бөлігі мынау міне астындағы тұрған бұл стаканчик деп атады. Және екінші бөлігі мынау міне бұл бөлігі суырылып шығарылатын зат. Енді қараңыз, сипаттап көрейік. Бірінші дегеніміз мынау шлифт. Шлифт деп атайды бұны. Бұл шлифтті криостат пен жаңағы стаканчиктің екеуі қосылатын жері. Мына екінші дегеніміз міне мынаның барлығы кристалл ұстағыш. Осылай айтқанда кристалл держатель. Үшіншісі мынауымыз мына жерден құйылатын бұл азот. Азотқа арналған резервуар дейді. Төртінші, криостаттың басын айналдыратын тұтқалар. Бұл тұтқаларды суырып алып тастауға болады. Бесіншісі, мынау қысқыш жаңқалар. Бұл екеу. Нені қысқыш? Бұл кристалл. Мына жердегі тұрған, мына жақ сарымен бояқ қойғанымыз бұл кристалл. Кристалды осы қысқыштармен ұстаймыз. Келесі, жеті дегеніміз бұл сығатын винт. Көріп отырсыздар, иә? Мына винтті бұралған кезде мына қысқыш қозғалып кристалды қыса бастайды. Винт бұралған кездерде мына қысқыш осылай бұралып қысады. Келесі, сегіз дегеніміз бұл мына терезелер. Кремнийден жасалған терезе мынау. Тоғыз дегеніміз стопор. Енді қараңыздар, екеуі мына көк цветпен боялып тұр. Көк түспен. Мына винт бұраған кезде мына стопорға келіп тоқтайды. Сол себептен мынау міне көкпен бұралып тұр. Мына жерде он дегеніміз бұл фторопласт. Фторопласттан жасалған астарлар дейді. Және 11 мына жердегі бұл мына резервуар мен және мына стопорды қосатын 10 метр. Осы 10 метр біз қазір не үшін керек? Бұл жаңағы контакт болған кездегі қарайтын 10 метр. Және 12 дегеніміз бұл нониустық шкала. Деформацияны бұл кезде қалай жасалады? Енді деформация жасау үшін бірінші қараңыздар, мына кристалды өлшеп аламыз. Кристалды өлшеп алғаннан кейін кристалды мына кристалл ұстағышқа салады. Екі мына жаңағы жаңқалармен қысып қоямыз. Деформация жасау үшін осы криостаттың ішінде бірінші мына несін кигіздік. Шлифттағы мына жерде міне біз белгі тұр. Осы белгімен 0 мен сәйкестендіреміз. Сәйкестендіріп криостатты қойды, салдық. Криостатты салғаннан кейін біз мына криостаттың ішіне вакуум жасаймыз. Оны өткен сабақта біз айтып кеттік. Вакуум жасаймыз. Вакуум не үшін керек? Вакуум бізге мына кристалды біз азот температурасында эксперимент жасаймыз, зерттейміз. Азот кристалға жақындаған кезде, осы температураға тиген кезде кристалымыз мұз болып қалмау үшін мына вакуумымыз керек болады бізді. Сол себептен біз вакуум жасаймыз. Және ешқандай кедергі болмау керек. Және де деформация жасау үшін біздер не істейміз? Бірінші білу керек біз. Осы кристалмен қанша пайыз деформация алаймыз? 1% бола ма? 2% бола ма? Осы деформацияны қарастырамыз.
Мына қараңыздар. Мына жерде формула мен деформацияны өзіміз белгілеп жазып аламыз. Бастапқы кристалдың ұзындығын өлшеп аламыз, L0 деп белгілеп аламыз. Деформацияны береміз, белгілі эпсилонымыз 2% болсын, 1% болсын, оны біз белгілеп алдық. Енді ары қарай қалай деформацияны жасаймыз біз? Деформацияны жасау үшін бастапқы мына белгіні 0-ден бастадық. Қысқышты. Так, ары қарай мен көрсетейін. Міне жаңағы атап кеткен. Кристалл мыс кристалл ұстағыштың астындағы г-тәрізді деп отырық қой. Винтпен жаңағы 7 деп белгіледік. Жай ғана бекітіледі дейді. Ол вакуумдалған криостат кезінде сұйық азотты құюға қажетті резервуар ретінде қолданылады. Криостат жоғары бөлігі және түтікше нүктелік пісірумен пісірілген. Криостаттың жоғары және төменгі бөліктері конус тәрізді шлифпен бөлінген. Жаңағы атап кетіп отырып, міне шлиф дегеніміз осы. Кристалл ұстағыштың г тәрізді винтпен бекітілген криостаттың жоғары бөлігі бір бүтінді құрайды. Кристалдарды салқындату сұйық азот криостат резервуар құю арқылы жүзеге асырылады. Жаңа атап кеткендей, криостатпен криостатты азот температурасына құямыз. Кристалдың деформациясы криостаттың жоғары бөлігін айналдыру кезіндегі сығу винті 7 деп жаздық және стопор 9 деп көрсетіп отыр. Деформацияның бастапқы кезі кедергінің өлшеу режимінде жұмыс істейтін 10 метрмен тіркеледі. Жаңа бәрін көрсетіп кеткені мына жерде жазылып тұр. Енді криостатты қалай деформациялаймыз? Мына жердегі міне балдар, алдарыңыздағы тұрған формуланы еске сақтап жазып қойыңыздар өздеріңізге. Кристалдық деформация дәрежесін сығу винтті қадаммен беріледі. Бұл жерде кристалл ұстағыштың толық айналымы кезінде дельта L деп белгілейміз, бұл 1 мм. Және келесі формуламен анықталады. Қараңыздар. Эпсилон дегеніміз бұл деформациямыз тең болады. Қалай табамыз? L0 дегеніміз бұл кристалдың бастапқы ұзындығы. Бұны біз микрометрмен өлшейміз. Және L0 минус L. L дегеніміз бұл уже кристалдың деформациядан кейінгі ұзындық. Бөлеміз L0-ге көбейтілген 100%. Немесе, на дельта L деп белгілейміз. L0-ді минус L-ді бұл дельта L дейміз. Және бөлінген дельта 0 көбейтілген 100%. Енді жаңа айтып кеткен, нау алдыңыздағы L0 мен L дегеніміз. Криостат қондырғысы ыңғайлылығы төмен температура кезінде вакуумда, мысалы 80 кельвинде, L-ді эксперименті түрде анықтауға және механикалық кернеуді кез келген уақытта алып тастауға немесе эксперимент кезінде жаңартуға болғандықтан кристалл деформациясының керекті дәрежесін беруге болады. Ол үшін дейді. Жаңағы мына екінші алдыңызда көрсететін сурет бойынша дельта L-дің бұрылыс доғасының ұзындығынан L үлкен әріппен белгілеп отыр. Немесе сығатын винттің бұрылу бұрышынан альфа деп отыр. Тәуелділігін көрсететін градуирленген қисық тұрақ тұрғызылған. L-дің альфадан тәуелділігі белгілі формула бойынша тұрғызылады. Ол алдыңыздан көрсетіліп тұр. S тең болады PR альфа бөлінген 90 градус. Альфа дегеніміз 2P кезіндегі S жаңағы аудан бұл L-ге тең деп білеміз. Біздің жағдайымызда
L дегеніміз 25 сантиметр. Бұл L дегеніміз креостаттың диаметрі. Мұндағы R де отырғанымыз креостат шлифінің радиусы. Мына алдарыңыздағы тұрған міне жаңа градуэрленген шкала. Мына жерде S дегеніміз бұл жаңағы креостаттың диаметрі бұл 25 сантиметрді құрайды. Мына жердегі Y бойынша тұрғызылы отырған дельта L. Жаңа айтып отырған бұл 1 миллиметр. Мына жерде міне бөліп отырық 02, 04, 06, 08 деп. Және жоғарыда көрсетілген бұл бұрышпен саналып отыр. Бұл сызықтық белгіленеді. Линейная зависимость дейді, сызықтық тәуелсіздігін көрсетіп отыр. Кристалдың салыстырмалы деформациясы эпсилон деп белгілейміз. Дәрежесінің қажетті мәні 80 кельвинде. Креостаттың ішіндегі есептік анықтаушпен анықталады. Оның мәні креостат басының бұрылуының нониус шкаласы бойынша градуэрленген қисыққа келесі сурет көрсетіп отырған сәйкес эксперименті түрде беріледі. Мысалы, ұзындығы дейміз, бастапқы L0-іміз 5 миллиметр болатын болса, кристалды біз мысалы 4 пайызға деформацияласақ, ол үшін L дегеніміз 0,12. Жаңа алдындағы көрсетілген формулаға саламыз. Жаңа эпсилон тең болады дельта L бөлінген L0 деді көбейтілген 100%. Енді осы формулада біздерде L0 дегеніміз белгілі, эпсилон белгілі, сонда дельта L-іміз неге тең? Мына жердегі L-іміз кешірістіріп алды, дельта L деген түсіп қалған. Дельта L-іміз 0,12 беріп отыр. Бұл қараңыздар енді дельта L-іміз 0,12 болса, міне ол 0,12. Біз бұл жерде 0,12-ні тауып алып, мына сызыққа түсірсек, мына жердегі былай түсірген кезде біз төменді S арқылы біз міне 5-ті беріп отыр бізге. Қарап отырған кезде міне 5-ті беріп отыр. Сонымен S дегеніміз, мына S дегеніміз 5 сантиметрді беріп отыр. 5 сантиметрді беріп отыр. Бұл жерде бұл нені білдіреді сонда? 5 сантиметр дегеніміз, жаңағы нонус ең бастапқы деформацияны қозғаған кезде, жылжытқан кездегі, біз 0-ден бастап 5 сантиметрге жылжытсақ, сонда бұл деген біздің 4%-ды деформацияны білдіреді. Осымен міне сабағымыз аяқталды. Сабағымыздың аяғында осы алдарыңызда тұрған 3 сұраққа жауап беріңізді сұраймын. Бірінші сұрақ. Креостат құрылғысының негізгісі неде жатыр? Екінші сұрақ. Кристалдың деформация деңгейі қысқыш винттің қадамы қандай формуламен анықталады? Және креостатта кристалдың салыстырмалық деформация деңгейін қай аралығында жүзеге асыруға болады? Осымен сабағымыз аяқтаймыз. Сау болыңыздар.